Қазақстанның жерасты байлығы кен орындары сарқылып барады. Геологиялық барлау жұмыстарына көңілі толмаған үкімет басшысы, экологиялық министр Мағзұм Мырзағалиевке мамыр айының соңына дейін арнайы мемлекеттік бағдарлама жобасын әзірлеуді қадап тұрып тапсырды. Өйткені геологиялық барлау жұмыстары жанданбаса, пайдалы қазбаларға бай кейбір аймақтарда 15-20 жылдан кейін кен орындарының қорлары мүлдем таусылуы мүмкін. Үкімет отырысында онлайн байланысқа шыққан Шығыс Қазақстан облысының әкімі аймақта 2040 жылға қарай жұмыс істеп тұрған ірі мыс алтын өндіретін кен орындарының қорлары таусылуы мүмкін екенін ашық айтты. Қарағанды облысының әкімінде мұны қалалардың қасындағы геологиялық барлау жұмыстарын жүргізбесек, пайдалы қазбалар қолы азаят деп уайымдап отыр. Бар үміт 2021-2025 жылдарға арналған геологиялық барлау жұмыстарының мемлекеттік бағдарламасында. Оны іске асыру үшін мемлекеттік бюджеттен 200 миллиард теңге бөлу қарастырылып отыр. Сондай-ақ жеке инвестиция көздерінен 800 миллиард теңге тартылмақ. Қазіргі кен орындар біртіндеп сарқылуда. Сонымен бірге бүгінгі күні Қазақстан аумағын зерттелеу деңгейі 25%-дан сәл ғана асып отыр.